Құрметті отандастар, санаулы сәттерден соң біз жаңа 2019 жылға қадам басамыз. Жаңа жыл барша жұрт айрықша сезіммен, көтеріңкі көңілмен қарсы алатын жарқын мейрамның бірі. Тарих қойнауына енгелі тұрған 2018 жыл егемен еліміз үшін берекелі, әрі мерекелі жыл болды деп айтуға болады. Биыл тәуелсіздік символына айналған Ақордалы Астананың 20 жылдық мерейтойын атап өттік. Бас қаламызды ұлықтауға барлық өңірлеріміз жұмыла атсалысып, Астананың әр түкпірінде әр облыстың белгісі тұр. Сол үшін барлық өңірлерге, әкімдерге, жұртшылыққа шын жүрегімнен рахметімді айтамын. Жыл басында 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктерін айқындадық. 5 әлеуметтік бастаманы жариялап, халқымыздың әл-ауқатын одан әрі арттыруды маңызды міндет ретінде белгіледік. Күллі түркі жұрты қасірлейтін Түркістан қаласы қайта түлеп, облыс орталығы мәртебесін алды. Шымкент республикалық маңызы бар қала атанды. Біз халықаралық саясатта да және экономикада маңызы зор шараларды жүзеге асырдық. Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесіндегі 2 жылдық қызметін абыроймен биыл аяқтап келеді. Дүние жүзінің алып елдері бас қосатын осы беделді органға қаңтар айында төрағалық еттік. Сапар барысында Америка Құрама Штат президентімен кездесіп, маңызды уағдаластыққа қол жеткіздік. Әлемнің әр түкпірінен келген дін көшбасшылары Астанада жиналып, өркениеттер диалогына үн қосты. Өздеріңіз білесіздер, Ақтауда Каспий теңізінің құқықтық мәртебесін бекіткен тарихи құжат қабылданды. Астана халықаралық қаржы орталығын жаһан жұртына таныстырып, тың бастамаларды қолға алдық. Орталық Азия мемлекеттерінің 5 президенті біздің елордада бас қосып, тату көршілік қатынастарды жандандырдық. Тәуелсіз Қазақстанның нышаны саналатын төл теңгеміздің 25 жылдығын атап өттік. Ұлы даладағы ежелгі көшпенділер өркениетінің жаһандық маңызын қайта жаңғырттық. Осы айтулы мерекелер мен ауқымды шаралар елдігімізді танытып, бірлігімізді бекемдей түсті. Бұл жетістіктерге өздеріңізбен бірге жеттік. Игі басталымаларды бірге жүзеге асырдық, сол үшін де мен үлкен рахметімді халқыма айтамын. Ардақты ағайын, жаңа жылды әр адам үкіл үмітпен, ізгі ниетпен, ақ тілекпен қарсы алады. Келер жыл жағымды жаңалыққа, қуанышты сәттерге толы болсын. Табалдырықтан аттағалы отырған 2019 жыл әр отбасыға молшылық пен жақсылық әкелсін. Дорогие соотечественники, с особой радостью и волнением каждый из нас ожидает наступления Нового года. Мы связываем с ним самые смелые надежды и мечты, строим захватывающий дух планы, загадываем сокровенные желания на будущее. Уходящий 2018 год был очень содержательным, динамичным для нашей страны. Главным событием стало 20-летие нашей прекрасной Астаны, столицы Казахстана, ставшей ярким символом широкой, открытой души казахстанцев, благоденствия нашего народа. В этом году Казахстан еще больше укрепил свои позиции и авторитет на международной арене. Мы успешно председательствовали в Совете Безопасности ООН, ключевой структуре управления современным глобальным миром. Состоялись мои знаковые визиты в Москву, Пекин, Вашингтон, Брюссель, другие значимые для нашего государства столицы. В уходящем году мы сохранили позитивную динамику экономического развития страны. В рамках индустриализации запущены новые производственные предприятия, инфраструктурные объекты, которые дали десяткам тысяч казахстанцев новые рабочие места. Значительно выросли объемы жилищного строительства. Увеличился экспорт казахстанской продукции и ключевых отраслей нашей экономики. Дан старт масштабным мерам по повышению качества жизни и росту благосостояния наших граждан. Все эти важные шаги, которые мы провели в этом году, достижения стали возможны благодаря усилиям и труду всех казахстанцев, всех нас. Хочу выразить свою искреннюю признательность каждому из вас за вклад в процветание нашей Родины Республики Казахстан. Уважаемые казахстанцы, в условиях стремительно меняющегося мира главным фактором успешного развития страны являются люди, их таланты, знания и патриотизм. Поэтому наступающий год
объявлен годом молодежи. Уверен, что молодое поколение оправдает наше доверие и сможет вывести Казахстан в число 30 лучших государств планеты. Дорогие друзья, всего несколько мгновений осталось до нового 2019 года. Пусть мир, добро и благополучие будут в каждом казахстанском доме. От всего сердца желаю всем счастья, здоровья, удачи во всех начинаниях. Алдағы жыл Қазақстан үшін табысты әрі тағылымды жыл болады деп сенемін. Баршаңызға зор денсаулық, халқымызға амандық пенен бақ береке тілеймін. Жаңа жыл құтты болсын! Уважаемые казахстанцы, искренне вас поздравляю с Новым годом. Желаю вам счастья, чтобы в ваших семьях всегда был праздник. И от жителей Армении желаю вам солнечной погоды. И хочу поздравить на армянском языке «Шнурабур дзэр нур тарин». Хочу поздравить наших соотечественников с наступающим Новым годом. Хочу пожелать всем здоровья, мира, благополучия, мира ваших семьях. Хочу пожелать вам исполнения ваших желаний в следующем году. Once more.